Жалғастырамыз. Әлемдік ахуалға қарамастан, Қазақстан экономикасының дамуы дағдарған жоқ. Тек бір жылда үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында 150 кәсіпорын іске қосылып, 10 мыңнан астам тұрақты жұмыс орны ашылды. Бұған қоса, биыл Қазақстан әлемдегі ең ірі 50 экспорттаушы елдің қатарына енді. Қазақ үшін қастерлі жылқы жылында еліміз тағы қандай белестерді бағындырып, нендей экономикалық жетістіктерге жеткендігі жайында Гүлмайра Қуатбайқызы әңгімелейді. Биыл Қазақстан әлемдегі ең ірі 50 экспорттаушы елдің қатарына енді. Мемлекетіміз 120 елмен сауда-саттық қатынастар орнатқан. Шетелге жөнелтілетін өңделген өнім 20 миллиард долларға жуықтаса, дайын өнім 2 есеге ұлғайды. Ал экспортталатын тауар түрі 880-нен 950-ге жетті. Тек бір жылда индустрияландыру бағдарламасы бойынша 150 кәсіпорын іске қосылып, 10 мыңнан астам тұрақты жұмыс орны ашылды. Ал соңғы 5 жылда бас-аяғы 770 жаңа жобаның тұсауы кесіліп, 75 мың жұмыс орны пайда болды. Жаһандық дағдарысқа қарамастан, Қазақстанның даму деңгейі тежелген емес. Әлемдік экономикалық дағдарыстар, кейбір осы шиеленістер біздің осы мынау кедендік одақтың, одан кейінгі еуразиялық экономикалық кеңістіктің, экономикалық одақтың нәтижелерін жоғары болуына кедергі жасады. Бірақ Қазақстан соған қарамастан 2014 жылы 4,5%-дық жалпы ішкі өнімнің өсуі бұл өте үлкен нәтиже деп айтсақ болады. Американың өзі сондай үлкен экономика биыл зорға 2,5-3%-ға өсейін деп тұр. Экономикалық өсімен жұмыспен қамтуды қолдау үшін ұлттық қордан 2014-2015 жылдарға 500 миллиард теңгеден екі транш бойынша 1 триллион теңге бөлу туралы шешім қабылданған болатын. Елбасы биылғы жолдауында қаржының басым бөлігін шағын және орта бизнесті, сондай-ақ ірі кәсіпкерлікті қолдауға, инфрақұрылымды дамытуға бағыттауды тапсырды. Орта және сол кіші бизнеске бірталай ақша да бөлінбекші болып тұр. Жолдамада өз елбасы айтып кетті. Екі рет, екі кезеңменен беріледі, сол 200 миллиардты. Қазір, мысалға, орта және кіші бизнес біздің жалпы ішкі өнімде 17%-дан аспайды. Бұл өте аздық етеді. Осыған байланысты бұрынғыдан гөрі кішкене қарқынды, көп көлемде жұмыс істеуге тура келеді. Ағымдағы жылдың 11 айында Қазақстанның ішкі жалпы өнім өсімі 4,2% болды. Келер жылы аталған көрсеткіш 5%-ді еңсерет деп жоспарланған. Нұрлы жол жаңа экономикалық саясата, жаңа белесті бағындырудағы басты бағдарға айналмақ. Гүлмайра Қуатбайқызы, Бауыржан Сыздықов, хабар.